Ал Тайландта оппозиция үкмет үйін электр қуатынан ажыратып тастады. Ереушілер бұл әрекетмен кешен аумағына бекініп алған полицейлердің кеңсені босатуын талап етіп отыр. Олар тікенекті сымнан жасалған қоршауды алып тастап, ғимаратқа жалғанған электр желісін екі жерден кесіп тастапты. Ал полицейлер болса, бұйрықсыз орындарынан тырп етпейтіндерін айтады. Жалпы елдегі билікке қарсы ереуілдер қарашаның аяғында басталған болатын. Ал 9 желтоқсанда Тайланд королі парламентті тарату жайлы жарлықпен жаңа сайлау мерзімін бекітті. Осы мезеттен бастап ел үкіметі уақытша атқарушы мәртебесіне ие болды. Десе де ереушілер билікті халықтық кеңеске тапсыруды талап етіп отыр.